Қайырлы кеш, құрметті Дәулеттен парақшасының оқырмандары. Асықпай түрлетіп алыңыздар. И гендер патиге барын-барын ба дейді. Жоқ, мен сіздерге арнап тікелей эфир өткізу үшін сабақ өткізетін боламын. Сол себепті осындамыз физмат сила дейді. Саламатсыздар ма, түрлетіңіздер. Кешегі эфирді көрген оқырмандары болса, ұнаса бір кішігірім пікір жаза кетсеңіздер. Бүгін бұйыртса тегін сабағымыздың екінші күні, яғни қазір отбасы банк және де басқа да екінші деңгейлі банктарда ипотека рәсімдеу барысында табыс көзін қалай растаймыз аталған тақырыптан бастап, баспана жалпы ипотекалық нарықтағы барлық ипотекалық бағдарламаларды түсіндіретін боламын, я? Яғни кеше біз көбінесе отбасы банктің ипотекалық бағдарламасына тоқталатын болсақ, бүгінгі таңда басқа екінші деңгейлі банктердегі ипотекалық бағдарламаларға толығымен тоқталамыз. Так, сабақты бір-бірімізге кедергі жасамас үшін мен қазір телефонды жатқызып, комментарийді өшіріп қоямын. Бір-бірімізге кедергі жасамас үшін, бірақ арада бір тақырыпты түсіндіріп біткеннен кейін міндетті түрде сіздерден сұрап отырамын, я? Яғни дауыс естіліп тұр ма, барлығы көрініп жатыр ма деген. Ондайша бүгінгі сабағымызды бастайық. Комментарийді өшірейік. Құрметті оқырман, кешегі жалпы сабақтардың ішінде көптеген оқырман жазды. Ұлан мырза, отбасы банктегі жаңа баспана ипотекалық бағдарламасы бар ғой деп. Мен кеше отбасы банктің барлық ипотекалық бағдарламасын айтқан жоқпын, я? Себебі отбасы банкте жастарға арналған ипотекалық бағдарламалар да бар. Мысалы үшін 1-6 ақпан аралығында Астана қаласында болғалы жатқан Елорда жастары ипотекалық бағдарламасы бар. Алатау жастары, Ертіс жастары, яғни жастарға арналған ипотекалық бағдарламалар бар. Сонымен қатар ұма ипотекалық бағдарламасы бар. Яғни әйелдерге арналған бастапқы жарнасыз деп жарнамасы жер жаратында ипотекалық бағдарлама бар. Айтпақшы, бүгін жалпы бастапқы жарнасыз ипотека рәсімдеудің қандай оң тұсы бар, қандай кемшілігі бар, оны да толығымен айтатын боламын. Сонымен қатар кеше әскери баспана бағдарламасында айтпадық, я? Енді әскери баспана бағдарламасының тоқталмау себебін әскери қызметкерлер, яғни тұрғын үй төлемдерін алатын жандар былтыр әскери баспана бағдарламасы болған жоқ. Жаңа баспана деп ол аты өзгеріп ребрендинг болғанмен барлық структурасы сол баяғы әскери баспана болып қалған. Әскери қызметкерлер, яғни тұрғын үй төлемдерін алатын жандар, сіздер ол бағдарламаны күтіп отырмай-ақ кез келген ипотекалық бағдарлама арқылы баспаналы болуыңызға мүмкіндігіңіз бар. Бүгін сабақты бастайтын болсақ, ең алдымен сіздерге табыс көзін растау механизм жайлы айтқым келеді, я? Яғни табыс көзін растау жайлы біз сөз қозғаған кезде біз алып тақтан екіге бөліп тастасақ болады. Біріншісі ол бізде отбасы банк, ОПА деп айтсам болады. Екіншісі ол бізде екінші деңгейлі басқа банктер. Оның ішінде Халық банк, Банк Центр Кредит, Форте банк, Фридом Финанс, яғни ипотека беретін барлық басқа екінші деңгейлі банктер. Енді біз отбасы банкті еліміздегі бір екінші деңгейлі банктердің қатарына қосып қарастырғанда көбінесе оқырмандар бөлек қарастыруды жөн көргендіктен мен басқа банктерді екінші деңгейлі банктер жазып қояйын, я? Яғни басқа банктер. Басқа банк. Бөліп қою себебім отбасы банкте табыс көзін растау механизмі басқаша, басқа банктерде табыс көзін растау механизмі мүлде басқа. Осы ретте біз биыл, яғни 2024 жылы отбасы банкте табыс көзін растау механизмі сәл өзгерді. Яғни 2023 жылдары, егер сіз мемлекеттік маңызы бар Астана, Алматы, Шымкент қаласында тұратын болсаңыз, ипотека рәсімдеген кезде енді бұл 50-50, 30-70 жасыл ипотекаға қатысты ақпарат, ұмайға қатысты ақпарат, я? Яғни сіз ипотека төлегеннен кейін отбасындағы жан басына шаққандағы күн көріс деңгейі былайша айтқан кезде отбасының әрбір мүшесін асырауға осыншама ақша қалуы тиісті деп 15 аек есептейтін. Биылдан бастап отбасы банк республика көлеміндегі сіз мейлі аудан орталығы, мейлі облыс орталығы, мейлі республикалық маңызы бар қаладан ипотека бересіз бе, маңызды емес, бүкіл республика бойынша егер де сіз мемлекеттік, яғни бұл жақта мен бақытты отбасы шаңыраққа қазір жеке тоқталам. Отбасы банкта стандарт ипотека арқылы рәсімдесеңіз, яғни отбасы банктің 50-50, 30-70 арқылы рәсімдесеңіз, сізде жан басына
бір адамның басына 13 айлық есептік көрсеткіш ақша отбасы банк сіздің айлығыңыздан шегеріп тастайды. Осы ретте 2024 жылы жалпы баспаналы болуды мақсат етіп жүрген оқырмандар бар болса, үнемі мына А2-тің минималды күнкөріс деңгейінің сомаларын жаттап алыңыздар. 2024 жылы үшін бір А2 ол 3692 теңгені құрайды. Яғни биылдыққа бір А2 ол 3692. Енді халықтың арасында оны А2 немесе МРП деп айтсаңыздар болады, минималдар. Енді қысқаша айтқан кезде айлық есептік көрсеткіш бір А2 3692. Калькуляторды алып көрсетсем болады. Яғни отбасыда бір адамға, егер сіз бойдақ болсаңыз, сізге 13 АЕК көбейтілген 3692. Яғни 47996 теңге сіздің айлығыңыздан шегеріп тастайды. 47996 теңге шегеріп тастайды. Бұл деген сөз, егер отбасыда 18-ге толмаған балалар болса, мысал үшін, Бәтима мен Мырқымбайдың отбасында 3 баласы болса, онда отбасы банк ипотека рәсімдеу барысында айтады. Так, Бәтима, Мырқымбай, сендердің 3 балаларың бар, яғни мен аламында банк айтады. Бесеулеріне табыс көзін растау барысында күн көріске деп 239980 теңгені алып тастайды. Бұл деген сөз енді отбасының тамақ ішуіне, киімдеріне, қосымша шығындарына деп алып тастайды. Сөйтіп 13 айыпты алып тастағаннан кейінгі сіздің айлық табысыңыз ол ипотеканы жауып тұруға, сіздің несиелеріңізді жауып тұруға жетуі тиісті. Яғни сіз әр жан басына 13 айыпты алып тастадыңыз, мысалы үшін сіз бойдақ болдыңыз делік, сіздің ипотекалық төлеміңіз бір айына, ай сайын ипотекалық төлеміңіз бір айда шамамен 210 мың теңге төлеп отырсыз делік. Отбасы банк айтады. Так, олан, сен үйленген жоқсың, сенің отбасың жоқ, қазірге саған бір адамға ғана 47996 теңге минималды күнкөріс деңгейін алып тастаймын. Ипотека айына шығатын 210 мың теңге болды. Яғни менің айлығым енді, былайша айтқан кезде, қолыма алатын айлығым 258 мыңнан артық болса, онда маған отбасы банк ипотека шығару ықтималдығы жоғары. Ал егер де менің айлығым мысалы үшін 200 мың теңге болса, маған айтады: "Әй, олан, сен 200 мың айлықпен 210 мың ипотека төлейсің ба? Жоқ әлде өзіңе 48 мың теңге тамағыңа алып қаласың ба?" Енді банктің логикасында түсінуге болады, ол сізге қыруар үлкен миллион теңге ақша бермекші. Ол да өзіне сіздің ертең ипотека төлеу барысында өзіңізден қарағанда банкті қарызға да жеткілікті ақшаңыз болуын, сенімді болғанын қалайды. Яғни 180 мың теңге айлық алатын адам 210 мың теңге ипотека төлемейді ғой. Ол өз тамақ ішу керек, ол киіну керек, оның жүріп тұруы бар. Яғни адам әрқашанда өзін сәл биік қойғандықтан 180 мың айлығыңыз бар болса, отбасы банк айтады: "Ренжіме, олан, саған ипотека бере алмаймын." Яғни бұл стандартты ипотека. Ол 50-де 50 болсын, 30-да 70 болсын, әскери баспана болсын, жасыл ипотека болсын, жан басына шаққан кездегі табысыңыз 13 айет есептеп алып тастайды. Қалған ақшаңыз ипотека кредиттің барлығына жетіп тұруы тиісті. Ары қарай кеттік. Егер де сіздің отбасы банктен алатын ипотекалық бағдарламаңыз 5-10-20 болса, кешегі сабақта айттым, 5-10-20 бағдарламасы ол бұрындары болған шаңырақ бағдарламасының концепциясы. Атауы ғана өзгерді, заты барлығы тура сол бұрынғыша қалған. Яғни үкімет тарапынан салынған үйлерден ғана алуға болады, конкурсқа қатысасыз, кім тұрғын үй кезегінен ертерек тұрды, сол бірінші баспаналы болу ықтималдығы жоғары. Яғни конкурс нәтижесі бойынша сіз 2010 жылы кезекке тұрсаңыз, сіз бірінші өтесіз. 2020 жылы тұрған адам, оған дейінгі сол категория бойынша кезекте тұрған адамдар бар болса, ол конкурсты жеңіп кету ықтималдығы өте төмен. 5-10-20 бағдарламасы арқылы ипотека рәсімдеу барысында отбасы банк сізге бір адам басына, яғни жан басына минималды 10 АЕК ақша қалып отыруы тиісті деп, сіздің айлығыңыздан осынша соманы шегеріп тастайды. Енді 10 айық есептейтін болса, біз 3692 теңгеден білеміз, 10 айығымыз 36920 теңге. Мен кеше айттым,
Биыл 5-10-20, 2-10-20 бағдарламаларының өте бір жақсы тұсы, отбасының жан басына шаққан кездегі айлығы осынша теңгеден асып кетпеуі тиісті деген шарт алынып тасталды. Енді 2022-2021 жылдары конкурсқа қатысқан оқырмандар біледі, ол жақта бақыт отбасы үшін жан басына шаққан кездегі табыс 3.1 минималды күнкөріс деңгейінен аспауы тиісті болса, шаңырақ үшін 3.7 минималды күнкөріс деңгейінен аспауы тиісті дейтін шарт болған. Биылдан бастап ол шарт жоқ, бірақ табыс көзін растау үшін ең минималды айлығыңызға шектеу бар. Яғни сізге отбасы банк айтады: так, ұлан, сен 5-10-20 мен конкурстан өттің, сенің отбасыңда көп балалы, так, 3 балаң бар екен, сен мемлекеттік қызметте жұмыс істейсің, жалпы 5 адам, сенің әйелің декретте отырса, ол кісінің табысы жоқ дейді де, 5 адамға 36.920 теңгені көбейтіп тастайды. Яғни сіздің айлығыңыздан осы соманы автоматты түрде банк шегеріп тастайды. Бұл сумма сіздің отбасыңыздың ай сайын өмір сүруіне кететін қаражат. Енді бұл жерде кейбір оқырман ойлауы мүмкін: ұлан, енді мысал үшін мына бірінші мысалда секілді, иә, біз бағана есептедік қой, отбасыда 6 адам болса 239.000 теңге кетпейді ғой, біз азық түлікті 70-80.000 ғана кетеді, ары кетсе киім кешек деп тіпті ай сайын алмаймыз ғой десеңіз, отбасы банктің бұл қатаң түрде берілген нұсқаулықтары, яғни ол сіз ай сайын 240.000 теңге жұмсап жатырсыз ба, жұмсап жатқан жоқсыз ба, банкке маңызды емес. Осы бойынша есептейді, болды. Егер айлығыңыз жеткіліксіз болса, сізге міндетті түрде қасыңызға 2 адамға шейін гарант, яғни созаемщик тартсаңыз болады. Және де үшінші бағдарлама, ол отбасы банктегі 2-10-20 бағдарламасы бойынша бір адамға шаққан кездегі күнкөріс деңгейі 5 аек. Тағы да калькуляторымызды қолымызға аламыз. 5 көбейтілген 3692. 18460 теңге. Яғни бақытты отбасы бойынша сіз конкурстан өтіп, егер де табыс көзін растауға барып тұрсаңыз, банк сізде жан басына 5 аек талып тастайды. Бұл Астана, Атырау, Шымкентте бөлінбейді. Мына механизм қазір бүкіл республика бойынша бір ғана табыс көзін растау механизмі. Енді қараңыздар, сіз конкурстан өттіңіз делік, отбасы банкке бардыңыз табыс көзін растау үшін. Сол жақта кейбір адамдар айтады, мен айлығым 150.000, менің айлығым 120.000 деп айтудың қажеті жоқ. Яғни егер де сіз жұмыс істеп жатсаңыз, сіз жұмыс істейтін адамдарға банк алады да соңғы 6 айдың айлығын автоматты түрде өзі есептеп алады. Яғни базаға отбасы банктің механизмі бойынша, отбасы банктің системасы еліміздегі министрліктердің базасына жалғанған. Яғни сіз туралы бүкіл ақпаратты өзі тартып алады да автоматты түрде сіздің соңғы 6 айдағы орташа айлығыңызды шығарады. Сөйтіп орташа айлықты шығарады да ол жақта шығындар деген болады. Шығындарға сіздің мына минималды әр адам басына алып тастайтын айлығыңыз болады. Одан кейін сіздің кредиттарыңыздың барлығы сол жерде шығып тұрады. Қалдық ақша ипотеканы жабуға жеткілікті болса, банк сізге несие берген өтінімімізге қабылданды дейді. Егер де ол айлығыңыз жетпесе, сізге банк айтады: ұлан, сен ипотекаға тапсырдың, сенің бірақ айлығың жеткіліксіз, сондықтан қасыңа 2 адам ға дейін созаемщик қоссаң болады. Ол созаемщик міндетті түрде сіздің туысыңыз, танысыңыз болуы шарт емес. Енді 50-50 айтып жатырмын көбінесе, иә. Кез келген адамды созаемщик ретінде тарта берсеңіз болады. Ал мемлекеттік бағдарламаларда жақта шектеу бар. Яғни бірінші созаемщик міндетті түрде, егер де сіз әйелі конкурсқа қатысып, ол кісі жұмыс істемесе, күйеуі болуы міндетті дейтін секілді отбасы банктің өзінде бір шектеулері бар. 6 айдың ішіндегі сіздің айлық табысыңыз есептейді де, банк өзі шешім шығарады. Кешірім сұраймын. Так, егер де жеке кәсіпкер болса қалай? Осы ретте өте маңызды ақпарат. Құрметті оқырман, жаттап алыңыздаршы. Егер сіздің ИП-ңыздың ашылған уақыты қаңтар немесе маусым болса, қараңыздар, өте маңызды. ИП-ңыздың ашылған уақыты қаңтар немесе маусым болса, осы 2 айда ашылған болса, онда ИП-ңыздың ашылған уақытына кем дегенде 1 жыл толуы тиісті. Яғни сіз қазір 2024 жылдың қаңтарында ИП ашсаңыз, 2025 жылдың қаңтарында ғана
ипотекаға бару барысында сіз өзіңіздің табысыңызды жеке кәсіпкер ретінде растасаңыз болады. Басқа айларда ашылған ипларға, яғни сіз ақпанда аштыңыз ба, сәуірде аштыңыз ба, мамырда аштыңыз ба, тамызда маңызды емес, басқа айлардың барлығына сіздің ипыңыздың ашылған уақытынан бір жарым жыл өтуі тиісті. Бір жарым жыл. Себебі, ипы арқылы табыс көзін растау барысында банк алатта ипы, яғни жеке кәсіпкердің соңғы екі жарты жылдықтағы табысын есептейді. Яғни, мен бірінші, екінші жарты жылдық дей салай. Жарты жылдық. Енді сіздің ипыңызға байланысты бұл жерде эфирді көріп отырған жеке кәсіпкерлер бар болса, мен не жазылатқанды жақсы түсінеді, иә? Мысалы үшін, сіз қазір 2024 жылы алып, барып ипотека рәсімдегіңіз келсе, сіздің ипыңыз 2023 қаңтарында ашылса, сіз аласыз да 2023 жылы үшін бірінші, екінші жарты жылдық салықтық отчеттарыңызды алып аласыз. Ол 910 форма болуы мүмкін, кейбіреулерінде 911 форма. Сол 910 формада көрсетілген сіздің ипыңыздың жалпы оборот дейді, яғни айналымы бойынша банк сіздің табыс көзіңізді есептеуі мүмкін. Осы ретте көптеген оқырман ойлайды. Так, мен ипымды аштым. Ипыма, енді бұл көбінесе декретке шығу үшін ашылған ипларға қатысты ақпарат, иә? Қараңыздар, сіз жеке кәсіпкер болсаңыз, отбасы банк үшін сіздің пенсионыңыз миллионға түсіп жатыр ма, 500 мыңға түсіп жатыр ма, маңызды емес. Сіз жеке кәсіпкерсіз ғой. Банк сізді алатта соңғы екі полугодия отчеттарыңызды ғана қарайды. Бірақ бұл деген сөз, ойбай ұлан айтты, ипының дохода, пенсионкасы маңызды емес деп, пенсионкын салмай қоймаңыздар. Банкке барған кезде ипының жұмыс істеп тұрғаны нақты дәлел болатын, ол бірінші фактор сіздің ай сайын пенсионка төлеп отырғаныңыз. Көпшілік ипысы бар адамдар, жеке кәсіпкерлер алатта бір жаман әдеттері бар. Мен оны үнемі маған жеке консультация келген оқырмандарға ұрсып-ұрсып айтып тастаймын. Егер сіз жеке кәсіпкер болсаңыз, сіз ай сайын өзіңіздің салықтарыңызды төлеп отырыңыз тиісті. Яғни зейнетақы аударымдары, медсақтандыру бар, ИПН бар, соның барлығын төлеп отырыңыз қажет. 2023 жылы шамамен, егер де ИП сіздің атыңызда болса, салық шығындары шамамен 15 мың теңге болған, 2024 жылдан бастап бір айға кететін шығыныңыз шамамен бір 20-21 мың теңгеге таяп қалды. Себебі биылдан бастап минималды айлығымыз 85 мыңға шейін өскен болатын, сонда ескере кетіңіз. Енді қараңыз, сіз ай сайын, айма ай пенсионку салып отырыңыз тиісті. Бұл бірінші. Екіншісі, сіздің ипыңыздан шынымен де доход бар екенін растайтын ол выписка. Яғни, мына сабақты көріп отырған оқырман ертең барып, қазір 2023 жылдың екінші жарты жылдығын отчетпен тапсыратын оқырмандарға құлақтарына алтын сырға. Ұлан айтты, ип арқылы табыс көзін растау барысында 2023 жылдың бірінші, екінші полугодия отчетін ғана қарайды екен. Давай екінші полугодияны 40 миллионмен тапсырайықшы деп, ол қате. Себебі банкте ақымақ емес. Сіз салық органдарына 40 миллионмен отчет тапсыратын болсаңыз, та 40 миллионды давайте сәл түсіп, 10 миллионға тапсырайықшы. 10 миллионға отчет тапсыратын болсаңыз, банк сізге айтады, ай көкемау, сен 10 миллион теңге оборот көрсетіп жатсың ғой, сенің выпискаң қайда дейді. Выписка ретінде сіздің ипыңыздың шотына, енді ол Каспи Пэй болуы мүмкін, немесе бір халық банктегі ипының шоты болуы мүмкін, халық QR болуы мүмкін, білмеймін де, яғни ипыңыздың нақты жұмыс істеп тұрғанын дәлелдейтін выписка болуы тиісті. Яғни біріншісі бізде минималды пенсионка, ай сайын түсіп отырған, иә? Екіншісі выписка. Выпискада сіз енді бағана 910 формаға 10 миллион теңге оборот көрсеттіңіз. Сіздің выпискаңызда тек қана 5 миллион тұрса, сізге банк айтады, көкем ау, қалған 5 миллионы қайда дейді. Қалған 5 миллионды сіз наличка алсаңыз, сонда сіз чектарыңызды көрсетуіңіз керек, немесе онлайн кассаңыз болу керек. Қазір енді рекасса дейтін секілді неше түрлі онлайн касса бар ғой. Сол арқылы выписка арқылы табыс көзін растауыңыз міндетті.
ИП-ын ашып алып, екі реткен максималды миллион алу үшін тек қана пенсион құйып барып, сол арқылы ИП-ыны нөлмен жауып, ипотека алу ол қате. Ол нәрсені ұмытыңыз. Ондай нәрсе мүмкін емес. Себебі банкте қарайды. Қайталап айтамын, ИП-ы арқылы табыс көзін растағыңыз келсе, сіздің пенсионыңызға банк қатты мән бермейді. Банкке маңыздысы сіздің тапсырған 910-911 формадағы отчеттарыңыз соңғы 2.5 жылдық. Сонымен қатар сіздің выпискаңыз бұл өте маңызды. Сонымен қатар осы сабақты көргеннен кейін 2023 жылдың бірінші полугодия отчетын жапқан жеке кәсіпкерлер, егер сіз ол жақта бір 500 мың теңге, 1 миллион немесе нөлмен жауатын болып, ойбай ұлан ана сабақты айтқан еді, оборот жақсы болу керек деп, дополнительный отчет тапсыратын болсаңыздар, қосымша отчет дейді ғой оны, допка дейді көбінесе, онда отбасы банк қосымша тапсырылған отчеттарды қабылдамайды. Яғни сіз тек қана кезекті тапсырылатын отчеттарыңызды ғана банк қарастыратын болады. Яғни сіз негізгі отчетыңызда 100 мың теңге, 500 мың теңге көрсетіп, дополнительный отчетыңызда 10 миллион көрсетсеңіз де банк ол маңызды емес. Банк айтады, жоқ, сен негізгі отчетың біз үшін маңызды дейді. Құрметті оқырман, бір минутқа комментарийді қосып жіберейік. Барлығы түсінікті болып жатыр ма, барлығы көрініп жатыр ма. Төмен жаққа плюс немесе бір комментарий жаза кетсеңіздер, тексеріп алайық. Барлығы көрініп жатса, естіліп жатса, арғатай жалғастырамыз. Да, комментарийді күтіп отырым, құрметті оқырман. Плюс, естіліп тұр, я деген секілді. Плюс, плюс, плюс. Так, рахмет, барлығы естіліп тұр екен, плюстар кетті. Арғатай сабағымызды жалғастырайық. Так, комментарийді жаба тұрайын, арғатай жалғастыру үшін. Так. Телефоныңызда. Так, эфирді сақтап қоямын. Эфирға енді кіріп жатқан оқырман болса, без паники. Кешегі сабақта сақталып тұр, бүгінгі сабақта сақталып тұр. Енді құрметті оқырман, сабақтың барысында бір тақырыпты айтпай кетсем, оған бір қатты ренжімеңіздер. Бұл сіздерге арналған тегін сабақ. Барлық тақырыпты екі күн ішінде сыйдыру мүмкін емес, иә? Аратай кеттік. Енді отбасы банк арқылы сіздің табысыңыз жеткіліксіз болса, екі адамға шейін гарант, яғни созаемщик тартуға мүмкіндігіңіз бар. Бірақ бұл ретте ұмытпаңыздар. Сіз егер де созаемщик тартатын болсаңыз, өзіңізге қосатын болсаңыз, ол кісінің несе тарихы сізге тікелей байланысты болады. Құдай сақтасын, сіздің ипотекаңызда просрочка кететін болса, онда сіздің созаемщигіңіздің несе тарихы да бұзылатын болады. Сіздің созаемщигіңіз несе тарихында үнемі өзінің атында ипотекасы бар секілді шығып тұрады. Сондықтан осы жерде қатты абай болыңыздар. Мен айтамын үнемі, ипотека алу үшін кем дегенде 6 ай бұрын дайындықты бастау қажет. Егер де сіз тіпті ешқандай табысыңыз жоқ болса, неден бастарыңызды білмесеңіз, 6 ай бұрын дайындықты бастау керек. Ал егер табысыңыз түсіп, алатын үйіңіз дайын тұрса, онда әрине созаемщик қосып ипотека рәсімдей берсе болады. Екіншісі бізде басқа банктер, яғни басқа банктерде табыс көзін растау қалай жүзеге асады. Басқа банктерге тоқталатын болсақ, бағана мен айтқаным, отбасы банк, егер де сіздің бойдақ болсаңыз, әлі отбасы құрмасаңыз, отбасы банк арқылы табыс көзін растау барысында, мысалы үшін ұланның 400 мың теңге айлығы бар болса, оның тек қана 50 мың теңгесі өзінің тамақ ішуіне деп алқалатты, қалған 350 мың теңгесін шығындарға жұмсауына мүмкіндік береді. Ал басқа банктерде жағдай мүлде басқаша. Былтыр еліміздің президенті заң шығарған болатын, ол жақта кредитті нагрузка дейтін нәрсе бар. Яғни елімізде екінші деңгейлі банктердің барлығы ипотека беру барысында сіздің ағымдағы несиелік нагрузкаңызды қатты қарайды. Басқа банктер сіздің табыс көзін растау барысында таза айлығыңыздың тең жартысы барлық шығындардан артық болуы тиісті. Қараңыздар, сіздің таза айлығыңыздың тең жартысы барлық міндетті шығындардан артық болуы тиісті. Енді
отбасы банкпен салыстырады, иә? Бағаны отбасы банкте бойдақ ұлан 400 мың теңге айлық алса, отбасы банк оған ипотека төлеуге, яғни шығындарға 350 мың теңгесін жұмсауға мүмкіндік берген, иә? Себебі оған өзіне тамақ ішуге де 50 мың теңгесі қалса жеткілікті болған. Ал екінші деңгейлі банктер алады да 400 мың теңгесін екіге бөліп айтады да, ұлан, сен өзіңнің айлығыңнан 200 мың теңгені ғана ипотека, кредит жабуға жұмсасаң болады дейді. Осы ретте енді бұл отбасыңызда адам көп болса, бұл бір жағынан кішігірім плюс, иә? Себебі бағанағы жағдайға қайтадан оралайық. Отбасыда тек қана әкеміз ғана жұмыс істеп, 6 бала, 5 бала бар отбасылар бар болса, онда әр адам басына бейді өмір сүруіне деп бір сумманы алып тастамайды банк. Тек қана екіге бөліп сайтта сол қалған айлығы міндетті шығындарды жауап тұрса жеткілікті. Енді міндетті шығындар деген не? Осыған тоқталайық, иә? Міндетті шығындар деген ол сізде несиелер, ипотека, рассрочка. Осының барлығы міндетті шығындарға жатады. Осылай кете береді. Сіз банктен алған қарыздарыңыз ол міндетті шығындар болады. Яғни сіз ұланға қайтадан тоқталайық. Онан ұланның айлығы 400 мың теңге болсын. Айлығы қандай күшті деп ойлап отқан шығарсыздар, бұл тек қана мысал. Ұланның айлығы 400 мың теңге болсын. Бірақ ұлан айына 120 мың теңге кредит төлейді, иә? Яғни ұланның 120 мың теңге несиесі бар болсын. Несие. Енді қараңыздар. Ұлан екінші деңгейлі кез келген банкке ипотека рәсімдеуге барып өтінім жіберетін болса, банк оған алады да, ұланның айлығы 400 мың болған, оның шығындарға кете алатын, жұмсай алатын суммасы тек қана 200 мың теңге, 120 мың теңгесін азайтып тастаса, ұлан ипотекаға 80 мың теңгесін ғана жұмсай алады. Ипотека. Енді қараңыздар. Ол банкке маңызды емес. Ұлан бойдақ, ол 30 мыңға да өмір сүре алады, ол 40 мыңға да өмір сүре алады. Оның қосымша басқа да жұмыстары бар. Ол просто заңдастырылмаған. Ол там екінші жұмыс істейді, ресми түрде емес. Ол біреуге қосымша диссертация жазуға көмектеседі, біреудің есебін шығарып береді дейтін. Сіздің қанша ақшаңыз түсіп жатыр банкке маңызды емес. Банк тек қана сіздің ресми заңдастырылған зейнетақы аударымдарды түсіріп жатқан табысыңызды ғана есептейді де айтады, ұлан, ренжіме, сенің ипотека бойынша ай сайынғы төлемің мысалы үшін 120 мың теңге шығып тұр, бірақ сен несиелік нагрузка бойынша тек қана 80 мың теңгесін ипотека жабуға жұмсай аласың, саған банк отказ береді дейді. Сол кезде ұлан алады да қасына гарант тартса болады. Яғни екінші деңгейлі банктерде табыс көзіңіз жетпей жатса, екі адамға шейін гарант тартуға мүмкіндігіңіз бар. Себебі ол да екінші деңгейлі банк, еліміздің банк жүйесіне бағынатын қаржылық ұйым, иә? Сіз гарант тартып табыс көзін растасаңыз болады, бірақ жалпы табыс көзін растау механизмі екінші деңгейлі банкте осылай жүреді. Осыны біле жүріңіздер. Бұл енді 7-20-25 болсын, каскадты ипотека болсын, стандартты ипотека болсын, барлығында осы табыс көзін растау механизмі. Енді сіздерге несие тарихы жайлы бір пайдалы ақпарат айтайын. Көпшілік оқырман ойлайды. Так, менің айлығым 500 мың теңге болды, менің айлығым 600 мың теңге болды, маған банк ипотека береді, немесе мен пенсион күшіксем жеткілікті дейтін оқырмандар да өте көп. Құрметті оқырман, банкке барған кезде банк сіздің ресми түсіп жатқан айлығыңызға ғана қарап ипотека бере салу ықтималдығы ол өте төмен. Себебі банк сіздің міндетті түрде несие тарихыңызда тексеретін болады. Осы ретте қараңыздар. Бізде екі нәрсе бар, иә? Ипотека беру барысында ол отбасы банк болсын, екінші деңгейлі басқа банк болсын, екі факторға қарайды. Біріншісі ол несие тарихы. Екіншісі ол табыс. Қараңыздар. Екінші, табысты растамай алуға арналған ипотекалық бағдарламалар бар. Кеше мен түсіндірдім, иә? Отбасы банкте табыс көзін растамай ипотека алғыңыз келсе, сіз өзіңіздің депозитіңізді ашып, ішіне 50% бастапқыларынан жинап, опыңыз 16-дан асыратын болсаңыз, иә, табыс көзін растамай сіз ипотека рәсімдесеңіз болады. Бірақ
Екінші теңгейлі банктерде де бар табыс көзін растамай алатын ипотекалы бағдарламалар. Ол, яғни, көбінесе енді бастапқы жарна 50%-дан жоғары болған кезде, екінші теңгейлі банктерде табыс көзін растамай ипотека береді. Бірақ, екінші теңгейлі банктер сіздің несие тарихыңызды міндетті түрде тексереді. Қараңыздар. Егер де сіздің несие тарихыңызда халық аузында жүрген қара тізімге еніп кетсе, онда сіздің бастап жарнаңыз 50% болып тұр ма, 60% болып тұр ма, маңызды емес, банк алатта несие тарихына байланысты сізге отказ беру ықтималдығы жоғары. Соны біле жүріңіздер. Яғни несие тарихыңыз бұзылған болса, осы ретте бір кішігірім кеңес, иә. Егер де сіздің несиеңіз енді білмейміз, иә, бұл жастықпен болды ма, мастықпен болды ма, кезінде алынған, студент кезде алған бар несиеңіз, досыңыз алып берші, ойбай, олан өзім төлеп отырам дейтін берілген несиелеріңіз бар болып, ол белгілі бір жағдайларға байланысты коллекторларға өтіп кетсе, ол коллектор сізге 3 рет звондады, 4 рет звондады, 5-ші рет ай осылғанды, қой сылайшы деп сізге хабарласпай кетсе, ол не означает, что сіз болды, несие тарихын жаңарып кетті дейтін сөз емес. Ол үнемі сіздің артыңызда, мына үлкен бір кеме болса несие тарихы, сол кеменің якорі болады ғой, қазақшасы қалай якорьдің. Яғни кемені тоқтатып тұратын андай ауыр темір болады ғой, сол секілді сіздің кемеңіздің артында үнемі сүйретіліп жүретін болады. Оған құтылып кету мүмкін емес. Егер де несие тарихыңыз бұзылған болса, онда сіздің ана жеке сот орындаушыға өткен адамның нөмірін тауып, жаңа төлем графигін қалыптастырып, сол проблемні болған несиеңізді жабуға тырысыңыз. Ол үнемі сізге шығып отырады. Тіпті менің клиенттерім арасында осындай жағдай болды. Әйелінің несие тарихы өте жақсы, ипотека рәсімдеу барысында әйелі барып ипотека рәсімдегісі келді, банк оң шешімін берді, бірақ нотариусқа барып договор купли-продажи, яғни сатып алу шартына отыру барысында базаға регистрация өтпейді, себебі оны күйеуінің несие тарихы бұзылған, барлық шоттары бұғатталған болып шықты. Өкінішке қарай не істедік, бүкіл заявканы артқа жібердік. Енді ондай жағдайлар да болып тұрады, сондықтан ерлі зайыптылардың бір-біріне де несие тарихынан бір проблемасы, бір-біріне кедергісі болуы мүмкін. Несие тарихыңызды міндетті түрде қарап жүріңіздер. Несие тарихын қазір таңда ойбай интернетте несие тарихын жойып беремін, несие тарихын өзгертіп беремін дейтін неше түрлі бір алаяқтардың хабарламалары жүр. Осы ретте естеріңізде болсын, несие тарихын жөндеу, яғни несие тарихын өшіріп тастап тазалау мүмкін емес. Несие тарихын тек қана қайтадан қалпына келтіруге болады. Несие тарихы сіздің осы уақытқа дейін алынған барлық несиелеріңіздің барлығы шығып тұратын бір PDF файл. Я, ол первое кредитное бюро дейтін елімізде агенттік бар, сол жақ сіздің бүкіл алынған несиелеріңізді сол жақта тіркеп отырады. Сондықтан несие тарихыңызда ең бірінші болмауы тиісті нәрсе ол просрочка. Просрочка дейтін қазақшасы мерзім өткен мерзіміне қарау, яғни сіздің несиелеріңіздің просрочкасы болмау тиісті. Ол енді 2020 жылы бір просрочкаларыңыз бар болса, бір күн екі күн маңызды қатты бір проблема емес. Кейбір оқырмандар бар, 2022 жылы 300 күн просрочкасы болған, 400 күн просрочкасы болған адамдар бар да, енді өзімнің практикама байланысты айтып жатқаным. Сондай кезде мына просрочка болған мерзімін қарайды банк міндетті түрде, иә. Несие тарихыңызды қайталап айтам, жою, тазарту мүмкін емес, жаңа несие тарихын қалыптастыруға болады. Жаңа несие тарихын қалыптастыру үшін сіз аласыз да еліміздегі екінші деңгейлі банктер, яғни ұлттық банктің КДИФ дейді ғой, КДИФ, яғни сертификаттарын алған рұқсаттамасы бар екінші деңгейлі банктерден барып, бір кішігірім несиелерді алып, оны уақытылы төлеп отырып, өзіңіз несие тарихыңызды қалпына келтірсеңіз болады. Яғни қазір таңда несие бойынша статусының рейтингі бар. Сол рейтингіңізді көтерген сайын бір уақытта сіздің несие тарихыңыз реабилитирован дейтін статус алуы мүмкін. Яғни қайтадан қалпына келінген несие тарихы болып саналады. Осы ретте құрметті оқырман, кейбір адамдар ойлайды, мен Каспиға кірдім, маған 1 миллион теңге берді, яғни маған ипотека шығады дейтін қате түсінік бар. Банктер көбінесе кредит беру барысында сіздің табысыңызға, несие тарихыңызға қатты бір қарамайтын да кейбір банктер бар. Яғни өзіңіздің түріңізді көрсеттіңіз,
басыңызды үш рет айналдырдыңыз, сізге 1 миллион теңге ешін ақшаны бере салады. Жоқ, ипотека алу барысында банк міндетті түрде сіздің несие тарихыңызды толығымен бүге-шүгесіне шейін тексеретін болады. Қай жылы қандай несие алды, ол жақта қандай просрочка болды. Тіпті ол несиені кімнен алды дейтін жерде өте маңызды. Екіншісі айтатыным, МФО-ға жоламаңыз. Жолама. МФО дейтін микрокредиттік ұйымдар. Енді бұл микрокредиттік ұйымдар қазір сөз үшіне керек менің көптеген клиенттерімнің алдынан бір үлкен шоңғыр секілді қайта-қайта шығып жатыр. Кезінде енді айлыққа дейін ақша керек болып қалады, бір-екі күн несиеміз қысып жатады, сол кезде барып өзіміздің жеке куәлігімізді көрсетіп, түрімізді фотоға түре салып 70-80 мың теңге, 100 мың теңге алатын микрокредиттік ұйымдар бар. Олар енді көбінесе деньги до зарплаты, бәкеден ақша, сәкеден ақша, мәкеден ақша дейтін неше түрлі микрокредиттік ұйымдар бар. Бару үшін сізге несие беру үшін түкте тексермейді, ақша беру үшін тек қана жеке куәлігіңізді фотоға түсіреді, түріңізді фотоға түсіреді де фарс етіп ақшаны бере салады. Сондай микрокредиттік ұйымдарға жоламаңыздар. Егер шынымен енді ешкім сақтанған жоқ бұл өмірде, шынымен де бір жағдайға байланысты сізге қаражат қажет болса, онда екінші деңгейлі банктен барып несие алыңыздар. Мына МФО-ға қар барғаннан қарағанда. Себебі мына МФО-ны сіз уақытылы төлеп тастасаңыз да, ол жақта просрочка болмай, досрочный погашение жасап тастасаңыз да, бұл МФО-дан алған қарызыңызға бір жыл уақыт өтіп кетсе де, ол сіздің алдыңыздан шығады. Екінші деңгейлі банктердегі несиеңіздің бір күн просрочкасы мына МФО-дағы досрочный жабылған қарызыңыздан қайда жақсырақ. Екінші деңгейлі банктерге сіз қарыз болсаңыз, енді ол несие тарихыңызды қатты бір бұзбайды. МФО-ға қарыз болсаңыз, ол сіздің несие тарихыңыздың күл талқанын бірақ шығарады. Сондықтан міндетті түрде несие тарихтарыңызды қарап жүріңіздер. Ол өте маңызды. Сонымен қатар, қазір таңда алаяқтар пайда болды, иә, сізге звондап, біз банктен хабарластырамыз деп неше түрлі кредит алатында алаяқтық жолдар пайда болды. Сіздің өзіңіздің иініңізді айтасыз, карточкаңызды айтасыз, смарт-кодты хабарлайсыз да, тарс етіп сіздің атыңыздан несие алып тастауы мүмкін. Осыдан сақтанудың жақсы бір жолы бар. 2023 жылы былтыр, яғни сіз EGOV сайтына кіріп, өзіңіз несиеді алудан автомат түрде, яғни түріңіз арқылы несие алуды тоқтап тастауға болады. Онда сіздің сақтанудың бір жолы. EGOV-қа кірдіңіз, несие алудан отказ, яғни бас тартуды басасыз да, ЭЦП арқылы подписать еттіңіз, болды, сізге екінші деңгейлі банктер болсын, МФО-лар болсын, несие берілмейтін болады, ол жақсы. Ертең ипотека рәсімдеу барысында оны қайтадан ала салуға болады. Солай да сақтанып жүріңіздер, ақпаратты біліңіздер, сақтасаң сақтайын деп, сондықтан міндетті түрде бұл да өте маңызды ақпарат. Енді қараңыздар, несие тарихтарыңыз бұзылған болса, қай уақытта ипотека рәсімдеуге болады дейтінде сұрақ туындайды. Бұл ретте бір нәрсені түсіндіре кетейік. 7-20-25 арқылы сіздің несие тарихыңыз қатты бұзылған болса, банк сізге гарант тартуға енді уақыт бергенмен, ол гарант тарту арқылы ипотека шығару ықтималдығыңыз бір нөлге жақын деп айтсам болады. Несие тарихы жаман адамға көмекке келе алады. Несие тарихы жақсы адам тек қана отбасы банкте. Яғни сіз отбасы банк арқылы 50-50 ипотека рәсімдегіңіз келсе, сіздің МФО-ларыңыз бар, сіздің несие тарихыңыз сәл бұзылған болса, онда қасыңызға несие тарихы өте жақсы, табысы жақсы бір адамды гарант ретінде қоссаңыз, банк сізге ипотека шығару ықтималдығын қайда жоғары қарастыратын болады. Соны біле жүріңіздер. Ал екінші деңгейлі банктерде енді кішкене жағдай қиынырақ, иә, бұл несие тарихын қатты қарайды. Сондықтан сіздің табысыңыз миллион болсын, 5 миллион болсын, банк міндетті түрде несие тарихында қатты қарастыратын болады. Ойламаңыздар. Менің айлығым 500 мың болып кетті, 600 мың болды, несие тарихының кезінде бұзылған түгетпейді, банк ипотека бере салады дейтін, ол қате түсінік. Несие тарихына қатысты осы нәрсені біле жүріңіздер. Так, арқатай кеттік. Енді екінші деңгейлі банктердегі ипотекалық бағдарламалар, иә, бағана айттық. Екінші деңгейлі банктердің ішінде қазір таңда жалпы отбасы банктен басты айырмашылығы, сіз егер де бастапқы жарнаңыз 50%, енді 20%, 10% мен ипотека рәсімдеуге мүмкіндігіңіз бар, бірақ сіз қанша пайыз бастапқы жарна салмасаңыз да, сіздің ипотека бойынша жылдық үстемақыңыз 17, 18, 19% шейін барады. Осы ретте
алғашқы нарықтан ипотека рәсімдеуді қарастырсаңыз, яғни алғашқы нарық үшін ипотека рәсімдеуді қарастырсаңыз, бастап жарнасы 20%, жылдық үстемақысы 9-14-19, қазір түсіндіремін, жақсы ипотекалық бағдарлама бар. Бұл ипотекалық бағдарламаның аты каскадты ипотека, яғни каскадтық ипотека. Қараңызды. Каскадная ипотека дейтін ипотекалық бағдарлама қазір таңда Freedom Finance банкте жүзеге асып жатыр. Менің жеке пікірім, қазір таңдағы нарық ұсынып жатқан ипотекалық бағдарламалар ішінде тиімді бағдарламалардың бірі. Себебі отбасы банкке сіз кешегі сабақта айтым, я 30% бастапқы жарнаңызды салсаңыз, опыңыз 5-ке толам дегенше 11-12 ай уақыт қажет. Ал сізге енді қолыңызда 20% бастапқы жарна болса, табыс көзіңіз жеткілікті болса, дәл қазір ипотека рәсімдей бергеніңіз тиімді, я. Осы ретте сіз аласыз да, егер алғашқы нарықтан алатын болсаңыз, құрметті оқырман, өте маңызды алғашқы нарық, яғни тек қана құрылыс компаниясынан тікелей үй алғыңыз келсе, және де ол құрылыс компаниясы осы Freedom Finance банктің серіктес құрылыс компанияларының бірі болуы тиісті, олардың арасында қосымша келісімге қол қою тиісті, онда сіз каскад ипотека арқылы баспаналы болуға мүмкіндігіңіз бар. Каскадты ипотеканың артықшылығы, бұл жақта пайыздық үстемақысы 9-14-19%. Енді оны қалай екен түсіндім. Сіз ипотека рәсімдеген жылы бастапқы 3 жыл ішінде сіздің жылдық үстемақыңыз 9%-дан басталады. 4-ші жылы ипотека бойынша жылдық үстемақыңыз 14%-дан басталады. Және 5-ші жылдан бастап сіздің ипотекаңыз 19%-дан басталатын болады. Бастап 3 жылда сіз 9%-дан бастап ипотека аласыз. Бұл каскадты ипотека деген мағынасы, жалпы тілде айтатын болса, ипотеканың жылдық үстемақысы уақыт өткен сайын өсімен кетеді дейтін мағынаны білдіреді. Яғни отбасы банкте біз кеше сабақта айттық, иә, ипотека алғаннан кейін жылдық үстемақысы төмен кетуі мүмкін де, опыңыз толғаннан кейін. Енді ол 5%, 4-8%-ге шейін төмен кетеді. Ал бұл каскадты ипотекада сіздің жылдық үстемақыңыз жоғарылайды. Не себепті бұл ипотекалық бағдарлама менің жеке пікірім бойынша тиімді бағдарламалардың біріне жатады. Жалпы өзім енді баспанаға бағыт беріп жүргеніме биыл 4-ші жылға кетті. Яғни 2020 жылы 1990-да бастаған болатынмын. Бұйырса 2021-22-23 жыл болды, биыл 4-ші жылға кетіп жатыр, иә. Сол кезде менен 2020 жылы 1990-да ақылы консультация алған оқырмандар бар. Сол кезде баспаналы болған, ол кезде өте жақсы бағдарламалар болды. Екінші нарық үшін баспана хит болды, алғашқы нарық үшін 7-20-25 болды, ешқандай лимит жоқ еді ол кезде. Бардың, таңдадың, ала беретінсің, рахат еді, иә. Жалпы айтайын дегенім, сол 2020 жылы 1990-да пәтер алған оқырмандар 2023-те маған келген жандар бар, отбасылар. Лан, біз сіздің кеңесізбен 2020 жылы бір бөлмелі пәтер алған болатынмын. Құдайға шүкір, баламыз дүниеге келді. Қазір екінші баланы күтіп жатырмыз. Бұна пәтер бізге таршылық етіп жатыр. Давай бұл квартираны сатып, 2 бөлмелі, 3 бөлмелі алуға мүмкіндік бар ма бізді дейтін көптеген адамды келіп отыр, иә. Айтайын дегенім, ипотека рәсімдеген кезде орташа статистика бойынша адамдар сол ипотекаға алынған үйде шамамен 3 жылдан бастап 5 жылға шейін ғана тұрады. Одан кейін адамдар пәтерін квадратурасын өзгерткісі келеді, ауданын өзгерткісі келеді, немесе бір бөлме санын көбейткісі келеді. Ол енді адамдардың жылында болатын стандартты бір механизм деп айтсам болады. Яғни адамдар, қазір сіз бір бөлмелі пәтер алсаңыз, осыдан кейін 3 жылдан кейін, 4 жылдан кейін уже сіз 2 бөлмелі пәтер алғыңыз келеді. Сол кезде сіз ұтатын қай жеріңіз? Сіз ипотеканы бастапқы 3 жылдың ішінде 9%-дан бастап рәсімдеп алдыңыз. Сөйтіп сіз қазір 2 бөлмелі пәтерде тұрып жатсыз, сіздің ай сайынғы төлеміңіз жалдамалы пәтерге төлейтін ақшамен пара-пар келеді, яғни шамалы бірдей болады арасы. Басыңыздың ұтатын жеріңіз, сіздің пәтеріңіздің бағасы ол жыл сайын өсетін болады, орташа есеппен 10%-ға. Яғни сіз 3 жылда шамамен бастапқы жарнаңыз салынған 20% бастапқы жарнаңыз сіздің қолыңызға 30-33%-ке шейін өсетін болады, иә, бастапқы жарнаңыз. Екіншіден, сіз өзіңіздің пәтеріңізде тұрған кезде банктегі алынған қарызыңызды азайта бересіз.
Және үшіншіде, үш жылдан кейін уже пәтеріңіз жоғары бағарды сатып, екі бөлмелі, үш бөлмелі пәтер алғыңыз келсе, сіздің қолыңызда отбасы банкке болсын, немесе басқа ипотекалық бағдарламаларға салуға дайын тұрған қолыңызда бастапқы жарна пайда болады. Сол себепті алғашқы нарықтан пәтер алуды жоспарлап жүрген, отбасы банкке салып опының толғанын күткісі келмейтін оқырмандар үшін бұл өте жақсы бағдарлама. Так, құрметті оқырман, тағы да бір рет комментарияды қосып тексере жерейін. Барлығы көрініп жатыр ма, барлығы естіліп жатыр ма? Төмен жаққа плюс естіліп жатыр, я көрініп жатыр деп жаза кетсеңіздер, арғатай жалғастыратын боламыз. Плюс, плюс, плюс. Так, все, рахмет, барлығы тамаша дейді. Яғни, естіліп тұрмын, көрініп тұрмын, сабағымызды арғатай жалғастырайық, комментарийді өшіре тұрайын, қазір айтатын болам. Так, құрметті оқырман, мен баған бері көріп жатырмын, 9-20-25 шайлы көптеген сұрақ келіп жатыр. Бұл ипотекалық бағдарламаны қазір таңда мен сабақтардың ішінде қарастырмаймын. Енді бір ғана ақпарат айтайын, 9-20-25 бағдарламасы шамамен наурыз айында басталады дейтін ақпарат бар. Сондықтан наурызға таман дайын жүріңіздер. 9-20-25 жылы менің өте бір ауқымды сабағым бар. Ол енді дәулетте мобильді қосымшасында ETD-ға қатысқан оқырмандарға ғана доступ бар болады. Сол кісі көрсе болады. Так, яғни бұл алғашқы нарық. Енді қараңыздар, және бір оқырман жазыпты. Олан таличка үйді алу үшін ипотекалық бағдарлама айтшы жақсы. Көбінесе ол, көп деген адамдардың басында тұратын осы сұрақ. Екінші деңгейлі банктерден вторичка үйді алуға арналған қандай тиімді бағдарлама бар? Қараңыздар, менің жауабым сіздерге қазір қызық естілуі мүмкін, бірақ екінші деңгейлі банктерден екінші нарықтағы пәтерлерді сатып алғыңыз келсе, тиімді бағдарлама бар деп айту ол қате. Менің жеке пікірім, бағдарлама тиімді емес, бағдарлама қол жетімді деп айтсам болады. Жалпы, стандартты ипотека деп аталады. Ол енді екінші деңгейлі банктердің барлығында бар. Жалпы шарттары бастап жарнасы 20%, жылдық үстемақысы шамамен 18%-дан басталады. Былтыр 2023 жылдың 90 айында ETD-ін сабақтарына қатысқан оқырмандар білет, мен дәл қазір қолымда 20% бастап жарна бар болса, екінші нарықтан үй алғым келсе, қай бағдарлама арқылы баспаналы болғаным дұрыс дейтін сабақ болған. Енді ол сабақтың айырмашылығы, сол кездегі қатысқан оқырмандар екінші нарықтағы пәтерлерді 15.5%-пен рәсімдеп үлгерді. Ол бағдарлама қазір өзгеріп кетті де, пайыздық үстемақысы 18%-ға жақындап қалды. Яғни сіз екінші нарықтан, екінші деңгейлі басқа банктерден ипотека рәсімдегіңіз келсе, дайын болуыңыз керек. Сіздің жылдық үстемақыңыз жоғары болады. Яғни ешқандай банкте бұдан төмен процентті ставка болуы мүмкін емес, қайталап айтам, иә? Енді 50% бастапқы жарна салсаңыз ғана, кейбір банктер процентін ставкасын 12-14%-ден беруі мүмкін. Бірақ енді 50% бастапқы жарнаңыз қолыңызда бар болса, неге отбасы банкке салып, 6 ай күте салмасқа, сіз сосын 8.5%-пен рәсімдеген қайда тиімдірек болады, иә? Енді стандартты ипотека бойынша, көбінесе менде ипотека рәсімдеуге келетін жандардың ішінде мен бұл ипотекалық бағдарламаны әскери қызметкерлерге өте жиі ұсынамын. Енді айта кетейін не себепті. Бағана сұрады ғой, әскери қызметкерлерге қандай тиімді бағдарлама бар, әскери қызметкерлер жайлы неге айтқан жоқсыз деп, иә? Тұрғын үй төлемдерін алатын жандарға мен келген кезде консультация барысында, жалпы сабақ барысында үнемі айтамын. Егер жыл выплат алатын болсаңыз, сіз үшін осындай керемет бағдарлама бар деп айтамын. Енді бұл бағдарламаның әскери қызметкерлер үшін қандай артықшылықтары бар? Біріншісі, бастапқы жарнасы 10%-бен де 20%-бен де рәсімдей берсеңіз болады. Екіншісі, сіз бәрібір де ол ипотеканы төлеуге берілетін қаражат сізге үкіметтен түсіп жатқан сумма, иә? Себебі жыл выплата ол адам басына шаққан кезде беріледі. Сізге енді пәтер жалдауға деп мысал үшін 300 мың теңге беріп отырса, ипотекаңыз бойынша төлеміңіз 320 мың болса, онда әрине өзіңіздің пәтеріңізді жауап берген дұрыс. Үшіншісі, сіз
Таричка дайын тұрған ремонты бар, ешқандай конкурссыз басыңызда қатырмай таричка үй аласыз. Және төртіншісі, ең бастысы, лимит ашылып қашан ашылады, әскери баспанаға өте аладым ба, әскери баспанаға өтпей қалмайын ба дейтін уайым болмай. Бесінші ең үлкен плюс, ол мен қазір айтатын ақпаратты жақсы түсінеді. Әскери баспанаға қатысу барысында әскери қызметкерлердің соңғы бір жылдағы тұрғын үй төлемдеріне қатысты выпискасын банк сұратады. Яғни қатаң заң бар. Егер сіз әскери қызметкер болсаңыз, сіз тұрғын үй төлемдерін өзіңіздің әйеліңізге, немесе күйеуіңізге, немесе әке-шешеңізге аударуға болмайды. Енді белгілі себептерге байланысты соңғы бір жылдың ішінде әйеліңіздің шотына, өзіңізге, немесе папаңыздың шотына ақша аударып қойған болсаңыз, онда отбасы банк сізге ипотека бермейді. Сразу айтайын, бір жылды қатты қарастырады, басыңызды қатырмаңыз. Осы бесінші жағдайда сіз ақшаңызды аударып қойсаңыз, бұл ипотекалық бағдарлама сізге жақсы келеді. Бұл әскерлерге қатысты. Екінші, кімге стандарт ипотека арқылы ипотека рәсімдеуге кеңес беремін? Эфир жүріп жатқанына 20 минуттан уақыт асты. Араларыңызда бір оқырман шаршап шығып кетсе, бұл ақпаратты естімей қалғанына қатты өкінетін болады. Мен үнемі айтамын, мен алдыма оқырман келеді, жалпы ақылы консультация барысында барлық ипотекалық бағдарламаларды түсіндіремін, ай сайынғы төлемі қанша болатынын түсіндіремін, несе тарихын қараймын, зерттеймін, ай сайынғы айлық табыстарын есептеймін. Ең соңында бір ғана сұрақ қоямын. Ол сұрақты сіз өзіңіз де қойсаңыз болады. Қараңыздар, отбасылық бюджет ай сайын қанша теңгені ипотекаға жұмсай алады? Сізге ипотека рәсімдеу үшін мына мен айтып жатқан сұрақтардың барлығы ол екінші рет сұрақтар. Осы бір ғана сұраққа жауап беру қажет. Отбасылық бюджет ай сайын ипотека төлеуге қанша қаражат жұмсай алады? Сол сұраққа жауаптан ипотека рәсімдеген дұрыс па, жоқ әлде ақша жинай тұрған дұрыс па дейтін логикалық шешім шығады. Иә, мысал үшін айта кетейін, құланың отбасы жалдамалы пәтерге 235 мың теңге төлеп отыр делік, аренда деп қояйын. Яғни ұлан маған келіп айтады, иә, мен айына 235 мың теңге жалдамалы пәтер арендасына төлеп отырмын, біреудің қалтасына салып жатырмын. Егер де менің ипотекамның төлем осы суммадан аспайтын болса, мейлі мен 15 мың теңге өзім қоса қояйын, мен 250 мың теңгеге дейінгі сумманы ипотекаға жұмсай аламын дейтін жауап естимін. Сосын мен айтамын, так, ұлан 250 мың теңге екен түсіндім, онда сол суммаға осынша миллионның үйі тиеді. Мысалы үшін 250 мың теңге болса, мен айтам, ұлан, сен 18 миллион теңгенің үйін алсаң болады, ай сайынғы төлемі 240 мың теңге шығады екен. 18 миллион теңгеге өзіңнің ойындағы пәтерді ала аласың ба? Кейбір оқырмандар келіп айтады, көбінесе жас отбасыларға айтатын ақпарат бұл, иә, бізге бірден 3 бөлмелі пәтер қажет, 2 бөлмелі пәтер керек, бизнес класстағы пәтер керек, комфорт плюс класстағы, бәйтеректің қасындағы, ішінде итальянский мебелі бар, бельгийский шоколад бар дейтін секілді неше түрлі енді адамның қиялында шек жоқ қой, неше түрлі адамдар өзінің қажеттілігін айтады. Мен сол кезде айтатын бір ғана ақпарат, біз пәтер алған кезде бағанада айтқам, иә, жалпы бір пәтерде 3 жылдан 5 жылға дейін ғана тұрамыз, одан артық ешкім тұрмайды, көбінесе жастарға. Сондықтан алғашқы пәтер алу барысында 2 бөлмелі 3 бөлмелі пәтер алып соның шұңқырына, қазығына түсіп қалмаңыздар. Жас отбасылар болса, егер де енді отбасы құруды ойланып жүрген жастар болса, қолыңыздағы бастапқы жарнаға бір бөлмелі пәтер жеткілікті тиіп тұр ма, онда бір бөлмелі пәтерді рәсімдей беріңіздер. Енді не себепті екенін айтамын. Бағанағы бірінші сұраққа жауап бердік қой, иә, ай сайын қанша ипотекаға жұмсай аламын, осынша сумма, иә. Екінші сұрақ, сол суммаға үй таба аласың ба? Иә, таба аласыз ба? Ипотека рәсімдей беруге болады. Иә, ол әрине сіз 15 жылға шаққан кездегі переплатасы 2 есе болуы мүмкін, 3 есе болуы мүмкін, иә, оны мен жоққа шығармаймын. Бірақ мен бұл жақта ең үлкен екі аргументім бар. Бірінші аргумент, ол сіздің үйіңіздің бағасы өседі. Үй бағасы өсуі. Көбінесе ойлайды бұл жерде, үйдің бағасы өсуі ол тек қана сатылатын пәтерлерге қатысы бар деп. Жоқ, құрметті оқырман, естеріңізде болсын, елімізде үйдің бағасының өсуі ол автомат түрде жалдамалы пәтердің бағасының өсуіне де алып келеді.
Мысал келтіре кетейін, 2019 жылы, мен 2018 жылы мен университет бітіріп, жас отбасы ретінде Астанаға көшіп келген кезде, біз бір бөлмелі пәтерді шамамен 95 мың теңгеге жалдап тұрғанбыз. Дәл қазір тура сол аудандағы бір бөлмелі пәтердің бағасы 145 мың теңгені құрайды. Яғни соңғы 4-5 жылдағы өсім шамамен 50 мың теңге болды. Ай сайын 10 мың теңге өсіп отыр, шамамен ол 11% құрайды. Енді қараңыздар, сіз үйдің бағасы өсе береді, бірақ сіздің ипотека бойынша төлейтін төлеміңіз өспейді. Екіншісі, сіз пәтеріңізді кез келген уақытта сатып жіберсеңіз болады. Сату мүмкіндігі. Так. Сату мүмкіндігі. Кейбір адамдар ойлайды, ипотека алудан үй болды, мен ол үйді 10 жыл тұрамын, ипотеканы жаппағанша оны сата алмаймын, жоқ. Кез келген уақытта сатып жіберуге болады. Яғни сіз жалдамалы пәтерге тура сол сумманы төлеп отырғаннан қарағанда, өзіңіздің пәтеріңізге төлеп, қарызыңызды азайта бересіз. Сөйтіп бір уақытта сіздің райондағы, сіздің тұрғын үй кешендегі пәтерлерге сұраныс артты да, үйіңіздің бағасы жақсы көтеріліп тұр ма, сіз басында мысалы үшін 3 миллион салғансыз, қазір сіздің салған сумаңыз қарызыңызды жауып тастағаннан қолыңызда 7 миллиондай ақша қалатынын көріпсіз ба? Пәтерді сатып берсеңіз болады. Және үшіншісі менің үнемі айтатыным ол ЧДП. Вот. Мына үшінші аргумент ол өте жақсы аргумент. Яғни частично досрочное погашение. Осы ретте сіздің қолыңызда мысал үшін 1 миллион теңге болса, мейлі бір төлем болсын тіпті, иә? Сіздің бір төлеміңіз, яғни мысал үшін ай сайын ипотекалық төлеміңіз 250 мың теңге, сізге банк сол 250 мың теңге ЧДП жасауға мүмкіндік берсе, сіз 250 мың теңгені барып бір төлем жасау арқылы ипотекаңыздың мерзімін 4-6 айға қысқартатын боласыз. 4-6 айға қысқартты дейтін сөз сіздің переплатаңызды әжептәуір азайды деген мағынаны білдіреді. Екіншісі, сіз мысал үшін енді көбінесе мемлекеттік мұғалімдер болсын, иә, жақсы жерде жұмыс істейтін адамдар болса, сіз жазда отпускаға шығу барысында қолыңызға отпускной 800 мың теңге, 1 миллион теңге қаражат пайда болса, соны барып мына ЧДП жабу арқылы банктің переплатасын қатты азайтуға болады. Сондықтан, құрметті оқырман, қайталап айтамын. Ипотека рәсімдеу барысында мен бағана айтқан бірінші, екінші сұраққа жауап берсеңіз жеткілікті. Біріншісі ол ай сайын отбасылық бюджеттен қанша сумманы ипотека жабуға жұмсауға дайынсыздар. Екіншісі, сол суммаға өзіңіздің қалаған пәтеріңізді таба аласыз ба? Екі сұраққа жауабыңыз иә болса, онда ипотека рәсімдеуге менің жеке пікірім болады. Себебі үйдің бағасы өсіп жатыр. Сіз енді біреудің пәтеріне төлеп отырғанша өзіңіздің пәтеріңіздің бір кішігірім бөлігін жауап беруге үнемі мүмкіндігіңіз бар болады. Құрметті оқырман, комментарийді қостайық. Барлығы көрініп тұр ма, барлығы естілді ма? Біздің 2 күндік сабағымыз осымен тәмәм. Барлығы көрініп тұрса, естіліп тұрса, төменге жаза кетіңіздер. Жалпы сабақ қалай өтті? Дәулеттен парақшасына арналған 2 күндік тегін сабағымыздың мен айтқым келген тақырыптардың барлығы бүгінше осымен аяқталды. Алдағы уақытта тағы да сабақтар болады деген сенімдемін. Эфирді сақтап қоямын, құрметті оқырман. Өте көп ақпарат айтылды. Қажетін өздеріңізге жазып алыңыздар, таныстарыңызға, туыстарыңызға жіберіңіздер. Маған деген бір кішігірім рахметтеріңіз болсын. Мына эфирді сақтап қоямын. Соның астына комментарийға сабақ қалай өтті, соны жаза кетсеңіздер. Так, тақтаны көрсетші, тағы да көрсете кетейін. Міне тұр тақта. Сол жаққа жаза кетсеңіздер, ұлан сабақ жақсы өтті. Осы сабақ ұнады, осы жері ұнады деген секілді комментарий жазсаңыздар, маған да сіздерге тағы да бір тегін сабақ өткізуге ол кішігірім мотивация болатын еді. Енді менен жеке консультация алғысы келетін адамдар, менің парақшамды іздеп жүрген адамдар, мен эфирді сақтағаннан кейін төмен жаққа өзімнің парақшамды белгілейтін боламын. Менің парақшамды өтіп, егер де менен ақылы консультация қажет болса, онда жазылсаңыздар болады. Бүгінге осы, барлықтарыңызға рахмет. 2024 жылы бұйыртса барлығымыз өзіміз ұнаған баспанамызға қол жеткізуге Алла тағала нәсіп етсін. Аман сау болыңыздар. Келесі сабақтарда кездескенше.